саламатсыздар ма? Нанотехнология және металлургия кафедрасының аға оқытушы PhD доктор Сатангөзе Руслан Бауранович. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы шойындарды жасыту. Жоспар шойындарды жасыту, көміртекті ақ шойынның гравитациялық бірінші және екінші әсерлері. Шойын құймаларды күйдіруді сыни аймақтан жоғары немесе төмен температурада жүргізуге болады. Тиісінше жоғары және төмен температуралы күйдіруі бар. Сонымен қатар жасыту екі сатылы болуы мүмкін, немесе бір сатылы. Оның екі температуралық аймақта немесе біреуді жүргізуіне байланысты, жасытудың негізгі мақсатына байланысты, оған графиттиздеуші, гомогендеуші немесе сфероиддеуші деген атау беріледі. Бірақ шын мәнінде бұл процестердің кейбіреулері, мысалы графитизация мен гомогенизация әдетте бір мезгілде өтеді. Жаңа алдында айтып өткендей, мысалы сурет бірінші процесс схемалары, А суретіндегі екі сатылы, Б суретінде бір сатылы, жоғарғы температуралы, бір сатылы төменгі температуралы болып көрсетеді. Жасытудың түрлері, мынау екі сатылы не деп өтеді, мына жерде жоғарғы температуралы, мынау төменгі температуралы болып саналады. Екінші сатылы тікелей графитизация және екінші сатылы тікелей емес графитизация болып көрінеді. Жоғарғы температуралы процесс әдетте құрылымдық еркін карбидтердің ыдырауы немесе гомогенизация қажет болған жағдайда қолданады. Бұл процесті критикалықтан төмен аймақта жүргізу кезінде тым көп уақыт алады. Егер құрылымның ферритизация қажет болмаса, онда графитизация бір сатысы аяқталғаннан кейін салқындатудың салыстырмалы үлкен жылдамдығы болуы мүмкін. Бұл жағдайда процесс бір сатылы жоғарғы температуралы тип бойынша жүргізіледі. Ферритит құрылымын алумен, егер ферритизация белгілі бір дәрежеде қажет болса, онда екі сатылы процесс қолданады. Бұдан кейін графитизация бірінші және аралық сатысы аяқталғаннан кейін одан әрі критикалық интервалда одан әрі салқындату ауценидтің тұрақты жүйе бойынша ауценид ферит пен графитке ыдырауын қамтамасыз ету үшін жеткілікті баяу жүргізіледі. Бұл графитизацияның екінші сатысын өткізудің тура жолы деп атайды. Тікелей емес жолға қарағанда критикалық интервалының тез өсуі өтуі кезінде пайда болатын перлит екінші сатыда одан да көп немесе одан да ұзақ ұстама облысты критикалық төмен ыдырайды. Перлит ферит пен графитке ыдырайды. Осылайша графитизацияның екінші кезеңі екі түрлі жолмен жүргізілуі мүмкін. Және әртүрлі факторлар шойынды ферритизацияланған осы екі тәсілінің ұзақтығы әртүрлі әсер етуі мүмкін. Төмен температуралы бір сатылы процеске келетін болсақ, ол бастапқы перлиттік құрылымды жұмсарту немесе белгілі бір дәрежеде ферриттеу қажет болған жағдайларда сұр немесе жоғары беріктігі бар шойынды күйдіру кезінде қолданады. Бұл жасытуды құрылымдық бос карбидтердің кейбір мөлшері болған кезде тез графитизацияны қамтамасыз ететін шойын құрамдарында ғана қолдануға болады.
бул процесстин төмөн температурасынын салдарынан гомогендеу иш жүзүндө аз даражеде болот. Бул шоюнун әсіресе жоғары биіктіктің қасиеттеріне жағымсыз әсер етуі мүмкін. Сондықтан жоғары температура күйдіру кейде тіпті құрылымды бос карбид болмаған жағдайда да ұсынылады. Бұл графитизациядан басқа гомогенизацияны және тепе-теңдіктегі жақындау бағытында фазалар арасында элементтерді қайта бөлуді қамтамасыз етеді. Кристалдау және қайта кристалдау процестерінде қатты ерітінді тұрақтандырғыш элементтерден марганец, хром артық байытылғандықтан гомогенизация кезінде олардың карбидтерге диффузиясы жүреді. Бұл олардың төзімділігін әсіресе процестің соңына қарай арттырады. Мысалы, 1050 градус температурада көзінде 1 сағат ішінде гомогенизация процесінде марганец және хром қайта бөлу келесі деректермен сипатталады. Алдарыңызда көрсеткендей кішігірімде марганецтікі гомогенизацияға дейінгі, сонымен гомогенизациядан кейінгі 2:1, 1:5. Бұл ретте басқа элементтердің мазмұны үлкен маңызға ие. Мысалы, егер карбидтер кәдімгі шойыннан жасыту кезінде хромнан байытылса, онда ол бордың қатысуымен олар микроликвация белгісінің өзгеруіне байланысты хроммен тамақтанады. Бұл графитизация процесін тездетеді. Сондай-ақ кремний, никель және ерітіндіден тұрақтандырғыш элементтерін ығыстырып, карбидтерді байытуға ықпал ететін басқа да қоспалардың болуы да маңызды. Сонымен қатар бұл элементтердің эвтетикалық аусинит пен аусинит арасында карбидтердің ыдырауы кезінде пайда болады. Осылайша графитизацияланған күйдіру кезінде бірқатар қосымша және маңызды процестер болады. Олардың жылдамдығы әртүрлі. Мысалы, фосфор диффузиясы хром, марганец, кремний және никельден әлде қайда жылдам болады. Жалпы алғанда гомогенизацияны практикалық есепке алуды қысқа мерзімді процесстер жағдайында ғана жүргізу керек. Өйткені 950 градус температурада күйдіру ұзақтығы 10 сағаттан артық ұлғаюы әдетте шойынның қасиетіне елеулі әсер етпей қалады. Көптеген жағдайларда күйдіру ұзақтығы көбінесе графитизация процесімен анықталады. Ол көптеген факторларға байланысты. Металдың химиялық құрамы, бастапқы құрылымы, термиялық өңдеу режимі және шарттары. Күйдіру кезінде шойынның графитизациясына элементтердің әсер етуіне қатысты көбінесе кристалдану кезіндегі сияқты атап айтқанда кремний мен алюминий бұл жерде ең тиімді әрекет ететін элементтер болып табылады деп айтуға болады. Мысалы, Хиттинсон зерттеулері бойынша графитизацияның бір сатысының жалпы ұзақтығы мына формуламен есептеледі. Тау тең болады КС А минус 0.325 экспонент расталынып, ондағы тау деп тұрған температура, градустың температурасы, тобыр дегеніміз ұзақтығы. Процестің ұзақтығы температураның жоғарылауымен және шойындағы кремнийдің мазмұнымен қарқынды қарады.
оның әсері температураның төмендеуімен күшейеді. Басқа элементтердің әсері сондай ақ олардың кристалдану әсеріне сәйкес келеді. Бірақ жекелеген зерттеулер бөлшектерде ерекшеленеді. Ол деректерден алюминий, кремний, никель, купр, кобальт ықпал етеді. Ал хром мен ванадий графитизацияға кедергі келтіреді. Марганец, цир, күкірт және вольфрам алдымен оң әсер етеді және содан кейін ғана теріс әсер ете бастайды. Фосфор жоғары температураларда 1000 градусты және концентрацияларда оң әсер етеді. Фосфорды эвтектиканың түзілуі мүмкін болғанда төмен температурды және концентрацияларды ол графитизацияны бір шама кідіртеді. Ақш ойының графитизациясының бір сатысында тән ерекшеліктері көміртектің өте әлсіз, қазіргі заман зерттеулері бойынша қолайлы деп сануға болады. Бұл инкубациялық кезеңнің тиісті азаюымен расталады. Бұл екінші сурет ақш ойының графитизациясының бір сатысының жылдамдығына элементтерін салыстырма әсері. А дегеніміз кристалл деректері бойынша, Б дегеніміз реценің деректері бойынша. Үшінші сурет бұл көміртекті ақш ойының процесінің және бірінші және екінші сатыларына әсері. Кристалдану сияқты жасыту кезінде графитизацияға модификаторлардың рөлін атқаратын шағын қоспалардың көмегі әсер етеді. Автордың зерттеулер ЦКБ және ЛЕПС атындағы зауыт қызметкерлерімен бірге висмут біршама кідіретін, ал бор аз мөлшерде әсіресе алюминийде графитизация процесін тездететінін көрсетеді. Висмут пен бордың немесе висмут бордың және алюминийдің бірлескен қоспасының жағымды әсері соңғы екі элементтің әсерінің салдары болып табылады. Висмуттың рөлі бұл бастапқыш ойында графиттің бөлінуін тежей отырып оны кремний құрамын арттыруға мүмкіндік береді және бұл арқылы соғылатын шойынды күйдіру ұзақтығын қысқартады. Басқа элементтерден температура және кадмийдің тежеуіш графитизациясы және төмен қарқынды, бірақ сурма плюмбум теріс әсер атап өткенде жөн. Осы жерде кадмий плюмбум және бор жоғары қатынасы марганецтің көмірке қатынасы ретінде осы элементтердің сульфидтердің түзілу термодинамикалық мүмкіндік болмаған кезде күшті әсер етеді. Алдымыздағы суретте көрсетілген әртүрлі қоспалардың ақш ойынды графиттің бірінші және екінші сатылы жылдамдықты әсері. Бірінші бастапқыш ойын, екінші висмут қоспасы, үшінші алюминий күкірт қоспасы, бор төртінші бор мен висмут қоспасы, бор қоспасы бес таны және алюминий қоспасы. Тереңдейтін элементтердің әсеріне қатысты әртүрлі пікірлер бар. Автордың және басқа да бірқатар зерттеушілердің тәжірибелері магний кідірілген шойынды күйдіру ұзақтығына елеулі әсер етпейтінін көрсетті. Бірінші және екінші кезеңінде әдебиетте бір жағынан қатты графитацияланған, ал екінші жағынан магнийді айтарлықтай тұрақтандырушы әсері туралы зерттеу нәтижелерінде мұндай күрт айырмашылықтар кристалдану кезінде пайда болатын мен шар тәрізді графиттің
қосылуына байланысты болуы мүмкін. Бұл ретте процестің ұзақтығына екі фактор әсер етеді. Жастуды жеделдететін арту және олардың шар тәрізді түрде өсу жылдамдығын азайтатын процесті баяулату. Сондықтан модификацияның санына байланысты жалпы алғанда жастың ұзақтығы немесе азаюы мүмкін. Бұл тұрғыда атап айтқанда шойынның кремний құрамының маңызы бар және осы тұрғыда Волошенконың деректері түсінікті. Оған сәйкес магний таза темір углерод қорытпасын гравитация тездетеді және темір көміртегі кремний қорытпаларында іс жүзінде аз әсер етеді. Бұл бірінші жағдайда эмбрионды санының ұлғаюы салыстырмалы мәнге ие. Магнийді қосқанда графиттің осы жылдамдығының азаю теориялық түрде дән тәрізді негізінде түсінікті. Латификадан санының өсуіне қарамастан автордың тәжірибесінде жасы ұзақтығының өзгерген жоқ. Алайда соғылған шойынның графиттегі магний қоспасын және басқа да уландырғыш элементтердің практикалық мәнін бағалау кезінде құймалардың классикалық графиттерінің бөлінуі кремний құрамын арттыру ескертіп, бұл күйдіру процесін идеалы қысқартады. Магний күйдіру көміртегі пішіні мен қоспалар санының әсері магнийсіз, Б 0.00 магнийге 9 градус кезінде 24 сағат күйдіру. Азот және сутегі шойынның гравитациялық күйдіру теріс әсер етеді. Бұл құю зертханасында жүргізілген зерттеулерден көрінеді. Және 950 градус ақ шойынды күйдіру кезінде бойынша химия деректері бойынша. Алдыңызда бұл Галло мен Александро зерттеулерінен расталды. Алайда азотты берік нитриттерге байланыстыратын элементтер титан, алюминий болу оның зиянды әсері битараптандыра алады және тіпті Богачев көрсеткенде кері нәтижелерге әкелуі мүмкін. Элементтердің гравитациясының екінші сатысына және бір сатылы төмен температуралы жазыту әсер етеді. Бір сатылы және бір сатылы жоғары температуралы жазыту ұқсас. Алайда бұл әсер гравитацияның екінші сатысын жүргізу тәсіліне байланысты. Осыған байланысты элементтердің әсері белгіге қарама қарсы болуы мүмкін. Мысалы аустениттің айналу баяулатады, бірақ берлиттің ыдырауын тездетеді. Бірақ көп жағдайда ол сапалы бірдей, бірақ тура процестің тұзамынына әрдайым көп. Сурет 6-да көрсетілген соғылатын шойынды күйдіру кезіндегі құрылымдағы қалдық перлиттің мөлшеріне сутегі әсері бірінші төмен температурада өңдеусіз, екінші төмен температурада өңдеумен. 7-ші суретте бұл әртүрлі элементтердің беріктігі жоғарылығына байланысты перлиттің әсері көміртегі 3.65-тен 3.74-ке дейін кремний 2-дегі әртүрлі тәсілінің. Бірінші 0.17 аз хроммен, марганецпен, никельмен, сурма марганец. Шынуы кезінде пайда болатын графит эмбриондарының көп саны сәйкесінше графитизацияның үлкен жылдамдығын тудырады. Одан кейінгі күйдіру температурасына қарамастан графитизация жылдамдығы шамамен 3 есе артады. Бұдан қарама қарсы күйдіру алдында демалысты қолданушының дау тиімділігін күрт арттырады және күйдіру ұзағырақ соғылым қарқынды болады. 8-ші суретте көрсетілген босатудың оңтайлы температурасы 450-600 градус болып табылады. Бұл ретте температура босату кезінде төзімділігі соғылым жоғары болуы тиіс.
Басында тәсіл мен өңдей кейін кейдіру алдыңғы босату мен шыңдау графитті қосу санын 100 мыңға дейін 1 миллиметр квадраттыққа дейін және тиісті кейдіру 60 есе қысқартуға болады. Бұл алдын ала босатудың шыңдаған ақшаның графитті қоспалардың саны. Алдын ала өңдеудің әсіресе төмен температуралы күйдіру әрекетін жеңілдететін механизмді түсіндіру үшін газ теориясының әртүрлі нұсқалары кең таралуда. Оған сәйкес сутектің тесігі мен тазалар шегіне диффундтай және молекулалардың ассоциациясы нәтижесінде түзе отырып немесе реакциялар бойынша цементитпен әрекет ете отырып әсерін модификация түзетін жоғары қысымды орындар пайда болады. Бір қарағанда мұның себебі цементит тұрақтылығы төмендеп созылу кернеу болып табылады. Екінші газдарын толтырған кезде қолда бар қатпарлықтардың орнықтылығын арттыру бұл ретте пайда болуының қатты дәрежесі еркін көмірдегі бөлінген метанның ыдырауына ықпал етеді. Осыған байланысты кейбір зерттеушілер температурасын өңдеу оңтайлы температурадан жоғары төмендеу сутегі диффузия жылдамдығын ұлғаюымен және оның түсінікті деп етеді. Басқа зерттеуші созылу кернеу даму нәтижесінде графит эмбриондары болып тұрған көзқарасты ұстанып отырып және жоғары температура теріс рөлін серпімділік модулын төмендеуін түсіндіреді. Ферум 3C плюс 2H жерде темір азоты газ тәрізді кетеді. Бұл ретте төмен температуралы өңдеу кезде алюминийдің оң рөлі сульфидтердің тотықтардың немесе нитриттердің түзілу нәтижесі ретінде параллель және дербес бағаланады. Олар жай ғана қосымша зарылдыштар болып табылады, не сөзсіз бұл одан орын алады. Төмен температуралы өңдеу кезінде зарылдыш шығу процесімен байланысты нәрсе ретінде. Соңғы жағда алюминий немесе оның қосылыс көлемді өзгертіп, демек ферритті жылынумен немесе диффузиямен және қаныққан ерітінділердің көміртегі бөлу процесімен байланысты, бұл әлеуетті зарылдыштың нақты және белсенді түрленуіне әкеледі. Қатты күйдегі шойынның графитизациясының гипотезаларының көп түрлілігі сұйық күйден графиттің кристалдануы сияқты күйдіру процесіндегі эмбрионды және графитизацияның жылдамдығы әсер ету жолдарының көп түрлілігі көрсетеді. Бұл ретте жастудың қарапайым және жеделдетілген процестің графитизациялық факторлары арасында тығыз байланыс бар. Демек, жасытудың барлық түрлеріне жиынтық қарастыру керек. Ең алдымен осы тұрғыдан элементтердің әсер талдауы ұсынылады. Бұрын көрсетілген шойын фазалар арасында элементтердің таралу заңдылықтарын ескере отырып, тұрақтандырушы элементтер карбидтердегі процестерді ал графитизациялаушы қатты ерітінділердегі процестерді көміртектің белсенділігінің жоғарылауын тудырады деген қорытындыға келмеуге болмайды. Эмбриондар санының көбеюінің графитизациялық элементтің кремний оған жолымен де карбид түзуші хром азайту жолымен де қол жеткізіледі. Онда қатты ерітінділер де цементиттей болған бір практикалық маңызы бар екен анық. Бұл сияқты басқа факторлар ақ шойын эмбриондар түзілуіне әсер ету механизм әртүрлі болуы мүмкін. Нәтижесінде бірінші кезекте түзілген зарылдыштың санымен анықталатын процесс жылдамдығы қатты ерітінді неғұрлым көп қаныққан сайын карбидтер аз фазалар шектері таралмаған микродефектілерінің әртүрлі көп. Осы факторлар графит эмбрионның өсу жылдамдығын анықтайды. Оның мағынасы тіпті эмбриондардың санын айрықша рөлге жатқызғанда жоққа шығара алмайды. Шынында
жакшы шоюнун кремний мишенин артуу түптө сол эмбриондун демек болгон сүрөттү көрсөткөндөй саны гана эмес оордун өсүү жылдамдыгы да артат. Тогон сүрөттө графит козгон санын кремний ар түрдүү болгондо графит экс бир узактылыгын көрсөтүп турат 950,000 градустарда. Айтуусу көрүнүп тургандай асир салыштырмалуу түрдө аз бул белгилүү бир мөлчөрдө шоюнун күйдүрүү узактыгын аныктайтын формулаларды актайды. График кослундарынын бир гана санын байланышты Салтыков жана тагы башка түрдө тип формулалар ұсынган тау тең к nx мында к шоюнун курамына жана график тосатысына байланыштуу коэффициент x деңгээй көрсөткүчү 0.44 эшигинде ауытырды яғни 0.5-ке дейін жақын. Алайда бұл тәуелділік әрдайым дұрыс емес. Рандос көрсеткішінде коэффициентінің екінші сатысының ұзақтығы оны тікелей емес. Жолмен жүргізу кезінде эмбриондардың санын байланысты емес. Оны суретте көрсеткенде бұл жағдайда периодтың ыдырауына кристалдың жаңадан пайда болатын орталықтарында орын алуы мүмкін. Оны суретте көрсеткенде 650 градуста кезінде соғылған шойын коэффициенті тікелей емес екінші сатысының кинетикасы графитті қосының әртүрлі мөлшерленуі кезінде. Өте маңызды мәселе шойын күйдіру процесінде пайда болатын графиттің саны мен таралуы. Бұл ретте бастапқы шойынның графит әдетті күйдіру процесінде өз нысанының өзгертпейтінін атап өткен жөн. Сондықтан бастапқы шойындағы пластиналы графиттің болуы сол нысанда одан әрі кристалдануы тудырады. Осыған байланысты соғу шойын өндірісінде шикі қоймаларды пластиналы графиттің бөлігіне үзілді кесілді тыйым салынады. Оларда шар тәрізді графиттің болуы әбден мүмкін. Тіпті жақсырақ, өйткені ол күйдіру процесінде бұл пішінді сақтайды, бірақ кем дегенде процестің басында бірінші сатысында бастапқы таза ақ шойын кезінде күйдіру процесінде пайда болатын графит металл құрамы мен күйдіру жағдайларына байланысты тармақталу дәрежесі әртүрлі болуы мүмкін. Графиттің неғұрлым ықшам және дөңгелек нысандарын алу ықпал етеді. Күкірт пен марганецтің қатынасы жеткілікті жоғары қатынасы кремний мен хромның төмен мөлшері, никель мен мыстың жоғары мөлшері, төмен күйдіру температурасы, серит элементтерінің модификациялау, магний, селен және тағы басқа. Алюминий қоспасын және төмен температура өңдейтін бірге қолдану, яғни графит қырының өсу жылдамдығын теңестіретін немесе оның көлемін сақтайтын барлық нәрсе. Барлық осы фактордың ең тиімді болып жаһандық элементтер және жоғары қолдану болып табылады. Керісінше күкірттің артық болуы бұл өнеркәсіптік қол негізінен периодтік шойын үшін. Қарама қарсы жағдайлар керісінше графиттің тармақталған немесе тіпті пластиналы нысаналарын алуға ықпал етеді. Бұл тұрғыда әсіресе зиянды әсер етіп күйдіру температурасы мен үйлескен фосфордың үлкен мөлшеріне әсер етеді. Дегенмен процестің өте жоғары температурасы әсіресе 1050 градуста фосфор қалыпты жағдайда қолайсыз. Төмен температуралы процестің ұзақтығы ұлғайтындықтан осы фактордың әсерін біршама жұмсартатын болсақ, бұрын пайда болған зарылтықтардың қолайлы өсімін жүзеге асыру үшін төменгі температурада кейін жасыру зарылтық тез құру үшін кейде жоғары температура шойынды қысқа мерзім ұстау ұсынады. Ақ шойынды күйдіру кезінде графитті таратуға келетін болса, ол кристалдану кезінде сияқты біркелкі немесе бағдарланған болуы мүмкін. Соңғысының мысалы графиттің алдын алға шыңдалған тән жол орналасу мүмкін. Бұл оның қасиетті төмендеуіне себеп болып табылады. Рахмет, осымен лекциямыз бүгін аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.